Бүгін облыс әкімі Былғары зауыт ауданында тұрғызылып жатқан дамбаның құрылысын байқады. Мердігер компания өкілдерімен кездесіп, жұмыс барысын сұрап білді. Толығырақ тілші бейне материалында. Былғары зауыт ауданында тұрғызылып жатқан дамбаның ұзындығы 883 метр, биіктігі 3,5 метр болады. Оны елордалық мердігер компания Каспага серіктестігі Юмингстрой кәсіпорнымен бірлесіп тұрғызуда. Мұндағы жұмыстар тамыздың 12-сі басталған. Содан бері біраз істің басы қайырылыпты. Учаскедегі жағдайды аймақ басшысына жоба жетекшісі Мұратбек Тұрғанбаев баяндап берді. Қазіргі таңда аумағы 2 гектар жер тазаланып, ағаштар кесілді. Дамба салынатын жерде жарты метр топырақ қазылып алынып, орнына сары балшық төседік. Былайша айтқанда 8,3 мың текше метр топырақ сыртқа шығарылды. Өңір жетекшісі мердігер компанияның инженерлік дайындықтарына жақсы баға беріп, ауқымды шаруа қысқа мерзімде аяқталуы қажет, бірақ сапалы орындалуы тиіс деді. Былғары зауыты ауданында дамба тұрғызылғаннан кейін осы аудандағы елді мекенді су баспайды деген үміт төмен. Бөгеттің ішкі жағына тасқын су келмейтіндей етіп жасалсын. Бөгеттің құрылысына жалпы сомасы 589 миллион 65 мың теңге жұмсалады. Бұл қаражат үкімет резервінен алынған. Учаскеге 70 жұмысшы тартылып, сонша техника жұмылдырылған. Дамбы жаңа балшықтан, мынау плодородный слой дейді ғой, плодородный слой алынады да, жаңағы кепкен балшық төселінеді жаңағы основаниясына. Сосын жаңағы глинамен, сары балшықпен, сосын қиыршық тас үстіңгі жағы қиыршық тастан жасалынады. Дамбының по проекту оң жағынан монолит плиталар болады, жаңағы дамбыны шайып кетпейтіндей. Су келетін жағынан. Мұндағы барлық жұмыстар қараша айының аяғына дейін бітуі тиіс. Нысанды мерзімінде тапсыру үшін елордалық Каспака компаниясы мен жергілікті Юмингстрой серіктестігінің жұмысшылары екі ауысымда еңбек етуде. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.